Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде өзек жарды хабар армысыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар, Жалағаш ауданының әкімі Қайратбек Сәрсенбаев. Қадірменді көрермен, аудан басшысына қояр сауалдарыңыз болса, дәл қазірден бастап бізбен байланысқа шыға аласыздар. Біз тікелей эфирде жұмыс жасап отырмыз. Эфир телефоны 27-90-20, қала коды 72-42. Қайратбек Әубәкірұлы, студиямыз қош келдіңіз. Саламатсыз ба. Мынау енді әніміне дегенше, жылды қорытындылайтын уақытта келіп жетті. Жалпы ағымдағы жылды жалағаштықтар қалай қорытындылағалы отыр? Енді Жалағаш ауданы аграрлық өңір болғандықтан білеміз, негізінен аграрлық салаға басымдық беріледі ауданда. Сондықтан жалпы биыл аудандағы егіннің шығымы, ысырапсыз өнім жинап алуға деген жалпына дихан қауымның ықыласы қалай болды? Әңгімемізді осыдан бастасақ. Жалпы биылғы жылды қорытындылайтын болсақ, біз енді шамалғана уақыт қалды. Өзі негізгі бір 20 шақты көрсеткіштер бар. Осы ауданның әлеуметтік-экономикалық дамуының барысы жыл бойы бағаланып тұрады. Соның біз енді шамалы күннен кейін бір екі аптадан кейін толық қорытындылаймыз. Көптеген барлық көрсеткіштерге жуық біз жақсы өсім бар деп айта аламыз. Енді өзіңіз атап өткендей, Жалағаш ауданы тікелей ауыл шаруашылық таудан бағытталған. Әрі өнеркәсіп өндіріс орындар жоқ болғанмен ауыл шаруашылық саласында зор ілгері басушылық бар деп толық сеніммен айтуға болады. Енді біріншіден айту керек, жалпы өндірілген өнімнің көлеміне қарайтын болсақ, бізде күріш дақылы ғой. Негізінен 22382 гектар жерге күріш егіліп биылғы жылы. Содан әр гектарынан 56-6 центнерден өнім алынды. Биылғы жылдың ерекшелігі көктем кеш шықты. Судың тапшылығы, бірқатар судың тапшылығы болды. Бірақ осыған қарамастан, біз өткен жылғы деңгейден төмен емес көлемде өнім алдық. Яғни 56-6 центнер, сонда 126 мың тонна біз астық жинадық. Бұл енді облыста өндірілген күріштің 3-тен 1-іне жуығы. Сондықтан да негізгі ауыл шаруашылығында. Сонымен қатар, соңғы кездегі тенденция мынау мал шаруашылығында малдың басын көбейтуге, мал арқылы өзін табыс табуға деген халықтың үлкен бетбұрысы бар. Ірі қараның, сиыр малының, түйенің саны өсуде. Қой ешкі сол деңгейде сақталып тұр, бірақ қалған малдардың, ірі малдардың саны өседі. Бұл дегеніңіз халықтың күнкөріс көзі. Қазіргі кезде енді жалпы кәсіпкерлікті дамыту арқылы біз үлкен көрсеткішке жетуіміз керек қой. Кәсіпкерліктің жеке-жеке қазір тоқталып кетерміз. Кәсіпкерлікпен айналысатын адамдардың санында да алынған үлкен мемлекет тарапынан қолдаулар жасалып келе жатыр, өзіңіз білесіз. Сол кәсіпкерлік жылында биылғы жылы біз өткен жылмен салыстырғанда екі еседей біз қаражатты да артық алдық, жобаны санды артық. Бұл дегеніміз біздің енді кәсіпкерлік саласындағы көрсеткіштеріміздің де ілгері басқандығын көрсетеді. Енді үлкен бір көрсеткішінің бюджеттің кіріс және шығыс бөлігі деген мәселелер бар. Бюджеттің кіріс бөлігі толығымен орындайтын біз осыдан 5-6 ай бұрын қауіп болды. Өйткені мынау бір-екі мұнай компаниясы, Саусол компаниясы мен Петроказахстан компаниялары өзінің мүлік салығын төмендетіп жүрудің нәтижесінде 311 миллион қаражатты өткен жылғы біздің жоспарымыздан кем беретін мәлімдеген болатын. Бірақ содан бері біз сол компанияларымыз жұмыс жасадық, кәсіпкерлерді жұмылдыра отырып, соларды есепке алу арқылы осы мәселеде жауап шықтық. Яғни бюджеттің кіріс шығыс бөлігінде толығымен орындалатын жобамыз бар. Бір сөзбен айтқанда, осы көрсеткіштердің ішінде бізде сол құрылыстың көлемі ғана шамалы төмендейтіндері бар. Ол өйткені өткен жылы мынау темір жол құрылысына байланысты үлкен реконструкция, қайта жаңғырту жұмыстары жүргізілген. Өткен жыл сонымен салыстырғанда құрылыстан төмен. Басқа көрсеткіштердің бәрінен жалғаштықтар жақсы деңгейден көрінеді деп ойдамыз. Жалпы мынау әлеуметтің ахуалы негізі жұмыссыздық деңгейімен өлшенеді ғой. Жалпы Жалағашта жұмыссыздардың қатары қазір көп пе? Жалпы ол осы жұмыссыздық деңгейін төмендету бағытында нақты қазір қандай шаралар қолға алынып жатыр? Енді жұмыссыздықты деңгейін төмендетудің ең басты шарасы бұл кәсіпкерлікпен айналысу. Әрине, алғашқы кездері осы бюджет мекемесінен жұмыс сұрап келген азаматтар өте көп болатын. Қазір осы жүргізілген саясаттың нәтижесінде қазір бірыңғай кәсіпкерлікке қарай бетбұрыс жасалғанымен айта өтуім керек. Мысалы, өткен жылы бізде 174 жоба 1 миллиард 408 миллион теңге көлемінде несие алынған болатын кәсіпкерлер. Биылғы жылы 276 жоба 2 миллиард 999 миллион теңге көлемінде қазір несие алды. Бұның бір жаппай мына мемлекеттік қолдаудың аймақтағы жүргізілген саясаттың нәтижесінде кәсіпкерлікке жаппай бетбұрыс болды. Біздің жұмыссыздықты төмендетін бірден бір шара. Жалпы ауданда 36 мың халық болатын болса, соның 17770-і экономикалық белсенді халық болып табылады. Соның ішінде 908 адам қазір жұмыссыздықтардың есебінде. Өткен жылы жұмыссыздардың пайызы 5-2% болатын, қазір 5-1% түсіп тұр.
Ал енді осы біз жұмыссыздықты жою жолындағы қабылданған мемлекет бағдарлама бар. Нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы еңбек деген. Соның нәтижесінде біз енді қазіргі уақытта 1916 адамға біз әртүрлі қолдау шараларын көрсеттік. Оның ішінде мысалы, бұның ішінде енді біріншіден оларды басқа мамандыққа даярлау мәселесі. Қайта даярлау. 160 адам соған оқытылып, соның ішінде бүгінгі таңда 76-сы оқуын бітірді, 46-сы жұмысқа орнасты, қалғандар оқу үстінде. Әрі қарай біздің басты мақсатымыз осы азаматтарды жұмысқа орналастырып табылады. Сосын екінші бір бағыт, 161 адамға мына шағын несие дейді, 505 миллион теңге көлемінде шағын несие алып берілді 161 адамға. 161 адам. Олардың өздерінің ықыласымен, ниетімен жалпы кәсібін бастағысы келген азаматтарға беріліп отыр. Орталық қарасаңыз, 2 миллион, 3 миллион теңге көлемінде. Мал алып атқандар бар, басқа кәсіптің, сервистік қызмет деген сияқты, сол 505 миллион теңге қаражат алды. Сонымен қатар, әлеуметтік жұмыс орындары деген бар, жастар тәжірибесі, қоғамдық жұмыс, одан басқа 970 адамға, біз жаңа мемлекеттің қолдауынсыз тікелей жұмысқа орналасу мәселелері деген шығар. Жалпы айналып келген кезде бізде 1916 адам осы биылғы жыл жұмысқа орналастырған екен. Жалпы биылғы жұмыс орындарын біз ашу жоспарланған 695 орын болатын болса, бүгінгі таңда 733 орын болып, қазір орындалып тұр бұл мәселе. Сондықтан да жұмыссыздықтың көлемін төмендетуге толық негіз де бар, мүмкіндік бар деп сеніммен айтуға болады. Қазір әңгімемізді жалғастырамыз. Бізбен байланысқа шыққан телекөрерменіміз бар екен. Сауалын жолдасын. Мен Алтайға сөйлеп жалғас ауданының тұрғынымын. Сізге сұрақ. Біздің жалғас аудандық орталық аурухана сонда 90-шы жылдың аяқ жағында асар әдісімен салынған тектік жобада емес. Ем алам деп келген науқастарға жағдай жасалмаған. Қолайсыз. Барлық ауданда да аурухана мәселесі шешімін тапқан. Біздің ауданда орталық аурухана құрылысы салынады деген естіген едік. Бұл қаншалықты рас? Құрылыс жұмыстары қай кезде жүргізіледі? Жылда осы мәселе негізінде не қозғалады? Тұрғындар тарапынан телефон арқылы болсын, біздің редакциямызға болсын хабарласып, осы аудандық аурухананың асар әдісімен салынған аудандық аурухананың бір типтік жобадағы ауруханаға енді қалайды ғой тұрғындар. Бұл бағытта нақты. Сұрақ ауданның тұрғындарын ойландыратын, толғандыратын бірден бір үлкен мәселе осы сұрақ. Мен ауданға барған уақытта ауданның ардагерлерімен көпшілікпен кездесу барысында азаматтардың бірінші айтқан мәселесі осы болатын. Аудандық аурухана облысы жеті аудан болатын болса, соның ішіндегі ең нашары апатты жағдайдағы жалғыз аурухана, сондықтан осы мәселемен айналыссаңыз. Бұрынғы азаматтарды айналысты, бірақ шешімін таппай жүр деп. Міне осы мәселені облыс басшысы қолдай отырып, облыстық денсаулық сақтау басқармасы Әлназарова Ақмарал Шарпаевна екеуміз бірінші рет Астанаға барып жұмыс жасап, біріншіден оның апатты жағдай дегендей құжаттарын алып барып, екіншіден оның барлық құжаттарының дайындалуына күтпей біз ертерек соны бастасақ деген ойда болдық. Бірақ сол жылдың көлемінде осы жұмыстардың бәрі денсаулық сақтау министрі Біртанов жолдасқа кіруге қаржы министрлігінде болдық. Не керек, бұл мәселе жылдың ортасынан бері қарай шешімін тапты да осы алдағы жылға 2019 жылға 500 миллион теңге көлемінде қаражат бөлініп тұр бастауға. Жалпы оның сметалық құны объектінің 4 миллиард теңге. Енді біз ауданның орталығынан жерін дайындап, сол бұрынғы емхананың қасынан жерін белгілеп бердік. Амандық болса осы желтоқсан айында мемлекет сатып алу процесі жарияланса, қаңтар айынан бастауға толық негіз бар. Бір екі жылдың ішінде жалағаштың халқы жаңа ауруханада қызметін пайдаланады деп айта аламыз. Жалпы аудандағы аурушаңдық деңгейі бүгінгі таңда қандай болып тұр? Аурушаңдық деңгейі көрсеткіштерге қарайтын болса, ол енді жалпы өткен жылдармен салыстырғанда, ол аурушаң деңгейінің төмендеуі байқалады. Мысалы, бұрынғы өкпе аурулары, тыныс жолы аурулары болатын болса, соның деңгейі төмендеген. Мынау қан қысымы аурулары, ең аурудың ең үлкен көп түрі сол қан қысымы аурулары, қан айналма жүйесінің аурулары. Міне, бұл сала деңгейде бұл енді жалпы айналып келген кезде көрсеткіштердің бұл денсаулық сақтау саласы бойынша сәби өлімі, ана өлімі деген үлкен бақылауда тұрған салалар бар, осы бойынша да көрсеткіштердің төмендеуі байқалады. Бұл енді медициналық қызметтің сапасы артып келе жатқан деп айтуға болады шығар. Өйткені дәрі дәрмекпен қамту жөнінде де көптеген мысалы өткен жылғы есеп беру жиналыстарында айтылған болатын. Қазіргі уақытта бұл мәселелердің бәрі толығымен шешілді. Тегін дәрі дәрмекпен қамтамасыз ету мәселесі.
Жалпы, типтік жобадағы, ертең аурухана салынған жағдайда, жалпы, бұнда озық технологияны енгізуге, бүгінгі таңда, мүмкіндіктер молая түсетін ол белгілі. Енді мынау жүйелі түрде тексеру, скрининг дейді ғой, скринингтің әсерінен шамал көрсеткіштер анықтау дәрежесі көтерілуі мүмкін. Анықтау дәрежесі әрине. Көтерілуі мүмкін, көтеріледі. Жалпы айналып келген кезде, сол медицина саласында ол енді халықтың үлкен наразылығы жоқ. Ең үлкен мәселе осы аурухана мәселесі еді. Бұл шешім тапса, ол енді халыққа қолайлы қызмет жасайтын жағдай туындайды. Тағы да телекөрерменіміз кезегін күтіп тұр екен. Байланысқа шықсын. Тыңдап тұрмыз. Саламатсыздар ма? Мен Жалағаш ауданының тұрғыны Жаңаберген Мұрат. Біздің ауданымызда жалпы газеттерден, теледидардан ауданымыздан шыққан әлем чемпиондары, Азия Қазақстан чемпиондары көптеп шығып, ауданымыздың атын мерейін жоғарыға көтеріп жүрген жастарымыз көп. Оған біз сүйсіне қарап отырамыз. Ауданымызда бұқаралық спорт қарқынды дамып келе жатыр. Ауданымызда тип-тип жобада спорт кешені жоқ. Осы бағытта қандай жобалар алдағы уақытта спорт ғимараттары салыну жоспарлары бар ма? Дұрыс, рахмет сұрағыңызға. Жалпы енді спортты дамыту әрбір қоғамның, әрбір мемлекеттің басты мақсаттарының бірі болу керек. Денсаулық ұрпақ келешек біздің қоғамның негізгі болашағы сол денсаулық ұрпақта екендігі белгілі ғой. Сондықтан да біз спортқа енді саласына келетін болсақ, жаңа сұрақ қоюшы азамат айтып өткенде, Жалғашта өте дарынды, бойында таланты бар, әлемдік дәрежеден көрініп жүрген спортшылар көп деп саналады. Тынарбай Тілеген деген, Жақсыбек Жеңісбек деген азаматымыз кеше Бразилияда кадеттер арасында әлем чемпионатында үшінші орын алып келді. Ханзада Арайлым деген сияқты тағы да бірінші қыздарымыз бар. Осы дзюдо күресінен әсіресе республикада чемпион болып жүрген азаматтар өте көп саналады. Кешегі өткен футболға қарайтын болса, футбол жарысында облыстық чемпионатта Жалғаш командасы соның чемпион атанды. Ауыл спортшыларының спартакиадасында онда да чемпион атанды. Көп сайыстан бірінші орын алды. Қарап тұрсаңыз, жанып тұрған жас жігіттерден бастап, жасы келген үлкен кісілерге дейін талпыныс өте жоғары. Сондықтан да біз бұны қолдау мақсатында биылғы жылы енді 198 миллионға мәдениет ауылында спорт кешені салынып пайдалануға берілді. Үлкен спорт кешені, жаңа көптеген спортшылар дайындап атқан ауылдың бірі бізде мәдениет ауылы. Енді аудан орталығына бізге бір үлкен спорт кешені керек. Жақында ғана бұл мәселе жөнінде облыстық спорт басқармасының басшысы келіп, ауданға келіп, жақсы хабарын жеткізіп кетті. Биылғы жылы мынау елбасы жастар жылы деп жариялана байланысты, мына спорт саласына қолдау мақсатында бірнеше спорт кешендері салынады облыста, соның біреуі Жалғаш ауданында салынатын болады. Біз оның орнын белгіледік қазіргі уақытта. Келесі жылы, 2019 жылы үлкен зәулім спорт кешені салынады деп біз үміттіміз. Ол мәселе шешімін табу керек. Өйткені келесі жылдың бюджетіне енгізіледі. Сонда біздің спортшыларға қолайлы жағдай жасау мәселесі жақсы шешім табады деген ойдамыз. Келер жылы жастар жол деп жарияланып отыр. Енді осы уақытта мынау Жалағаш ауданында жастар үшін тағы да бір қандай жақсы жұмыстар, жобалар жүзеге асырылатын болады. Осыған да тоқталып өтейік. Жақсы. Енді жастардың қоғамның қозғаушы күші екені белгілі ғой. Сондықтан да елбасы солай жариялады. Бізде енді білім саласына келетін болсақ, білімді жастар облысты алдыңғы деңгейде екенін мақтанышпен айтуға болады. Бізде өткен жылы 344 бала мектеп бітірсе, соның 246-сы ұлттық тестке барды. Бұл 71.6% мектеп бітірушілердің. Сол 71.6% балаларымыз 87.5 деген балл алды. Ол алдыңғы жылғы орта көрсеткішке қарағанда 5-9 балға жоғары. Яғни облыста аудандар арасында біз бірінші орынға шығып тұрмыз. Бұл енді ұстаздардың, оқушыларымыздың тынымсыз еңбегі қазіргі бірінші қыркүйектен бастап үлкен дайындық жұмыстары жүрді. Білім саласында бізде білімді жастар өте көп. Келешегі зор деген сөз. Ал енді осы балаларға байланысты біз енді 20 мектеп бар, сол 20 мектептің ішінде енді біз бір ғана апатты мектеп бар, ол да амандық болса осы алдағы жылы шешіледі деген ойдамыз. Қазіргі уақытта біз жобалау сметалық құжаттарын жасау үстіндеміз Шаменов ауылындағы. Одан басқа мектептердің базасын нығайту, әсіресе мына қосымша білім беру саласында бізге мына оқушылар үйі мен музыка мектебі. Міне осындай мәселе бар, салу мәселесі. Өте ескі, апатты жағдай деп айтуға болады. Біз осы мәселені аймақ басшылығының алдына қойып, ол кісіден қолдау тапты. Қазіргі уақытта сол алдағы жылы осы екі ғимаратты салу жөніндегі жұмысқа кірісіп жатырмыз. Аудандық бюджеттен өзіміз жобалау сметалық құжаттарына қаражат бөлдік. Бұл да келер жылдың еншісінде. 19 жылы, алдымыздағы жылдың еншісіндегі біздің үлкен үміт күтіп отырған мәселеміз. Бір сөзбен айтқанда, біздің
спорт саласында, білімде, мәдени саласында да жастардың үлкен белсенділігі бар. Енді жастардың тікелей жастар саясатына келетін болсақ, былтырғы жастармен мен форум өткізген кезде жастар бізге осы әлеуметтік жобаға бөлінген қаражаттың аздығын тілге тиек етті. Осы мәселені ұлғайтсаңыз деп. Біз оны екі есе ұлғайттық. 2,9 миллион қаралған еді, соны 5,8 миллион қаражат бөлдік, 4 әлеуметтік жоба жүзеге асты. Сонымен қатар мына жастар сыйлығын тағайындау жөнінде де ұсыныс болған. Осы облыста бірден бір аудан сол жастар сыйлығын тағайындап, 10 әртүрлі саладағы білікті сондай жастарға, біз белсенді жастарға 10 жастар сыйлығын тағайындадық өткен жылы. Бұл жұмыс әрі келесі жылда жалғасын табатын болады. Бір сөзбен айтқанда, біз енді жалпы жастарды қолдау біздің басты бағытымыздың бірі. Өткен жылмен салыстырғанда осы 2019 жылға біз қаралған бюджетті, сол жастар саясатына арналған қаражатты да 22% арттырып отырмыз. Жалпы аудандағы жастардың белсенділігіне өзіңіз разысыз ба? Белсенділігіне разымын. Толық сенімен айтуға болады. Өйткені кәсіпкерлік саласында жас прожект деген мына жастар корпусы мен біздің министрліктің арасындағы үлкен жоба жүзеге асып жатыр. Соған талпынған адам 300-дей болды. Соның ішінде 80 шақты жоба қолшын ұстанса, 80 шақты жоба ұсынылды. Соның ішінде 76 жас қазір 23 жоба бойынша 22,3 миллион теңге қаражат алды. Қазір өздерінің өнімдерін шығарып, 5 ай 6 ай көлемінде сол алынған қаражатқа жұмыс жасайды. Әрі қарай соны жалғастырып кету керек. Сол азаматтар. Міне сондай жұмыстарға қолдау жасап отырмыз. Жастардың құлшынысы өте жақсы дәрежеде деп толық айтуға болады. Әсіресе спорт саласында мен байқаймын. Келетін маған, осындай бізге жағдай жасасаңыздар, біз облыста алдыңғы деңгейге шығатын мүмкіндігіміз бар. Футболдан алда шығып тұрмыз. Мынау енді кеше волейболдан бүкіл аудандағы барлық ауыл әкімдері, ауылдық мектептердің бәрі, мекемелердің қатысуымен үлкен бір тәуелсіздік күні қарсаңында жарыс өткіздік. Сол кезде волейболдан да жақсы талапты жастардың бар екендігіне көз жетті. Жұмысының спорттың бұқаралығын арттыру бағытында атқарылып жатқан жұмыс. Жалпы енді бізде 24-7% сол спортпен шұғылданады. Енді ел бастап сырмасын сәйкес, біз енді 30%-ға жеткізу жөнінде жұмыс жасаудамыз. Әлгінде енді айтып қалдыңыз ғой, жалпы аудандардың арасында ұлттық бірыңғай тестілеудің нәтижесі бойынша, көрсеткіші бойынша алдыңғы қатардамыз, бірінші орында болдық биыл деп. Енді жалпы оның бір, жалпы бұл қандай бір құпиясы бар? Жалпы қандай бір ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындауда балаларды бір бөлек бір амал тәсілдерді қолдандыңыздар ма? Мүмкін бір бөлісер айтар өзге аудандарға бір сабақ болар тұстар бар шығар? Біз білмейміз. Бұл енді шындығын айтқан кезде, былай қазақта сөз бар ғой, оқу инемен құдық қазғандай деген. Бұл деген тынымсыз еңбектің нәтижесінде ғана болатын жетістік. Енді біздегі барлық мектептің ұжымы сол балаларды дайындаумен жылдың басынан бастап бір жыл бұрын. Енді жыл сайын айналысып жатыр, бірақ сол мысалы бітіруші класспен, сыныппен бірінші қыркүйектен бастап айналысты. Сол күннен бастап күнделікті сабақ оқитын болса, түстен кейін дайындыққа барады мектепте. Сөйтіп сол өзінің дайындық нәтижесінде қазір. Енді мұғалімдердің дәрежесін арттыру мақсатында біліктілік курстарына барып келіп жатыр. Білікті деген әрине облыс орталығына келіп соған қатынап жұмыс жасап жатқандар да бар. Бірақ ауданның сондай білікті мұғалімдері осы мәселеге қатты көңіл бөледі. Бірінші мәселе осы балалардың жақсы аяқтап өзінің білім алуына. Өткен жылы аудандағы мектеп бітірушілердің 97% жоғары және орта оқу орындарына түсті. 2,7% ғана әскер кеткендер бар, жұмыссыз бір 5-6 бала бар, қалғанының бәрі. Сондықтан бұның құпиясы біреу ақ, тек талпынып жұмыс жасау. Қазір енді мынау дайындалу бағытында, ұлттық тестке дайындалу бағытында кітапшаларын алып, сонымен жұмыс жасап жатыр ғой. Сондықтан осы мәселені біз әрі қарай да белсенді түрде жүргізе береміз. Қазір тағы да бізбен байланысқа шыққан екен телекөрерменіміз. Тыңдап тұрмыз сізді. Мен қарауылының тұрғынымын. Ардагерлесінің төрағасы Қалдыбек Шорабек. Біздің ауыл, мен аудан орталығын жалғап отырған жол бойында орналасқан коллектор көпірі, қазіргі таңда апат жағдайда. Ауылымызда қаншама халық бар, осы көпір арқылы көптеген тұрғындар екі ортаға қатынайды. Осы көпірдің жағдайы қалай болмақ, жөндеу жұмыстары жүргізілген ме екен, соны білейін деп едім. Рахмет. Бұл енді көпір мәселесі, біз енді апатты жағдайда жаңағы сұрақ беруші азамат айтып кеткендей, сол көпірді жөндеу жөнінде біз былтырғы жылдан бастап бұны жобалау сметалық құжаттарын толығымен дайындап, мемлекеттік сараптамадан өткізіп,
министрлікке өткізілген, бірақ өткен жылы қаржыландырылмай қалды. Осы 2019 жылға осы жобаның қазір бүгінгі күнде 138 миллион теңге қаражат республикалық бюджеттен бөлініп тұр. Облыс әкімдігі мен министрліктің арасында келісім бойынша бұның жартысын 50% республикалық бюджеттен, 50% облыстық бюджеттен бөліну жөнінде келісімдер болған. Соған сәйкес енді республикалық бюджеттен бөлінген қаражатқа сәйкес облыстық бюджеттен бөлінеді. Осы 2019 жылы ол жұмыс орындалатын болады. Көпір қалпына келеді. Қайратбек Әубәкірұлы, жалпы былтырғы жылы осы өзіңіз басшылық етіп отырған ауданда, мына облыс аудандар арасында алғашқы болып кең көлемде туған жерге тағзым акциясы ұйымдастырылды. Жалпы акцияның осы аясында бірқатар меморандумдарға қол қойғандығын біз білеміз. Жалпы осы бағытта бір келісімнің аясында жеке кәсіпкер мешіт салуды өзінің мойнына алған болатын. Жалпы осы мешіттің құрылысы басталды ма? Не болды? Алла рахмет. Бұл енді туған жерге тағзым акциясымыз өткізіп, жалпы елбасы айтты ғой, туған жерге рухани жаңғырудың бір саласы туған жерге туыңды тік. Сен ел туған жеріңе, еліңе не бердің? Ел сені сол топырақты дүние келтіріп, білім берді, тәрбиеледі, өсірді. Сенен азамат болған кезде сол туған ауылыңа қандай көмек бересің? Бұл кең көлемде өтті өткен жылы. Соған өзіңіз айтқандай көптеген меморандум қол қойылды. Соның ішінде бір ең үлкені Сағынбай Бербол деген азамат, Ақсу ауылының түлегі, қазір Алматы қаласында кәсіпкер, сол азамат келіп мешіт салу жөнінде өз инициативасымен келіп жұмысты бастады өткен жылы. Енді мешіт салғаннан кейін екінші бір оған қосымша ұсыныс болып, бұған енді халал асхана дейді, асхана салу жөнінде де өзінің жобасын ұсынып, қолдауын тауып, біздің жобаларымыз мешіт салып, қасына асхана салып, бұның жалпы құны 150 миллион теңге тұрады. Біз енді биылғы жылға аяқтаймыз деп ойлап едік, ол бірқатар жұмыстар бітпей қалды. Келесі жылдың мынау мамыр айларында бітетін толық мүмкіндік бар. Яғни мешіттің құрылысы, сонымен қатар жаңағы асхананың құрылысы толығымен бітеді. Сол сияқты әрбір елді мекенде мына туған жеріне еңбек етіп жатқан азаматтар көптеп баршылық. Мынау Бұқырбай Батыр ауылында сол Мұхарым Сапар деген су шаруашылығының басшысы сол ауылға 5 миллион теңге үлкен кіреберісіне арка орнатып берді. 30 миллион теңге көлемінде ауылға сол кеңсесін салып беріп жатыр. Көптеген былайша көмектердің бәрін көрсетіп жатыр. Сырттан келген азаматтар да сол спорт алаңдарын салып беру жөнінде көптеген көмектерін көрсетті. Бұл жұмыс жалғасын таба береді. Бұл жұмысты біз әлде де сол ізбен жалғастыра береміз деген ойдамыз. Сырттан бір ерекшелігі, сырттан келген азаматтардың осы туған жерге деген бір ыстық ықылас қатты сезіліп тұрды. Қолынан келген 200 мың 300 мың қаражат болса, қор болатын болса, салайын деген қыздарына қарагеттен деген ауылда өздерінің инициативасымен бұл жүзеге асырып жатқан жұмыста. Тұрмыс төмен отбасыларына көмек беріп жатқандар қаншама. Сондай жаңағыдай құрылыс мәселесіне, спорт алаңдарын салуға сондай азаматтар бар. Бұлардың бәрі рет-ретімен жүзеге асып келе жатыр. Енді мынау жалпы аудан елді мекендерін енді сапалы ауыз сумен, аяқ сумен қамтамасыз етуде қандай бір жұмыстар жүргізіліп жатыр? Осыған бір тоқталып өтейікші. Енді ауыз су мәселесі, аяқ су мәселесінде ол проблемалар. Ауыз су мәселесі енді адамның ең бірінші қажеттілігі ғой. Сондықтан да бұл мәселенің біз 90%-ға дейін қазір шешім тапты деп айтуға болады. Жалпы ауданда 14 елді мекен бар, бір кент бар. 15 округ болатын болса, соның ішінде аудан орталығы толығымен сумен қамтамасыз етілген. Осы өткен жылы басталып, биыл жылы екі ауылда ауыз су жүйесі аяқталды. Бұл Шәменов ауылында, сосын Мырзабай ауылында. Бұл республикалық бюджеттен сөйтіп, биылғы жылы біз жақында пайдалануға бердік. Аймақ басшысының қатысуымен Шәменов ауылында пайдалануға берілді. Сонымен қатар өткен жылы Қаракеткен ауылында осындай жұмыстар аяқталған болатын. Енді орталықтандырылған ауыз су жүйесімен қамтылмаған үш ауыл бар болатын. Аққыр, Жаңадария, Мақпалкөл ауылдары. Бұл ауылдарды біз жылдың басында барып өткізіп, республикалық бюджетке бюджеттік заявка өтінім бердік, қабылданды. Биылғы жылы сол үш ауылға да қаражат беріп, биылғы жылы сол жұмыстар басталды. Жаңа аталған Жаңадария, Аққыр, Мақпалкөл ауылында. Келесі жылы амандық болатын болса, келесі жылдары бұл шешімін табады. Сонда біз 14 елді мекен толығымен сумен қамтылады деп айта аламыз. 100%. Біз 95% деп айтайық, өйткені бір-екі шағын ауылдар бар. Далдабай, Жаңақоныс деген.
сол шағын ауылдарға да біз жобалау сөйтіп. Қайда жатқан ауылдарға жатады ма? Шалғай емес, бір ауылдардың қасында орналасқан, орталықтан шамалы қашықта орналасқан. Сол орталықтың қасында орналасқан ауылдар, сол екі шағын ауылға жатады. Өздік ауылдық округі жоқ, бірақ сол қасындағы ауылдарға жатады. Таң ауылына және мынау Қаракеткен ауылына қарайтын. Осы екі елді мекеніңде біз ауыз су жүйесімен қамту жобасын жасап, қазіргі уақытта облыстық энергетика басқармасына өткізілді. Бұл жұмыста 2019 жылға амандық болса соны жоспарлап отырмыз. Осы екі шағын елді мекенді бітірсек, біз сол 1-2 жылда 100% ауыз сумен толық қамтамасыз етеміз деген ойдамыз. Ал енді аяқ суға келетін болсақ, аяқ су мәселесінің бізде қиындау ауылдар мынау Аққыр деген ауыл, ең алыс орналасқан Аққыр ауылы. Міне осы елді мекенде мәселе бар. Егістігіне біз бірқатар су жеткізіп бердік. Өте қашықта орналасқан, Жаңадария каналының бойынан су алады. Биылғы жылы мына Жаңадарияның бойында көпір құрылысына байланысты су кеш берілді да, соның нәтижесінде ауылдық елді мекенге су жетімсіз болды. Бұл жөнінде облыстық қазсушардың облыстық филиалының басшысына біз хабардар етіп арнайы хат та жаздық. Сол Аққыр ауылын осы алдағы уақытта сумен қамтамасыз ету үшін осы мәселені реттеуді. Жоғарыда Сырдария ауданынан жоғарыдан келетін су мойны қашықтау біз елді мекендердегі. Басқа елді мекендерде аяқ су мәселесі елді мекендерде бар. Енді кейбір елді мекендерде болады, сыртта су болғанмен ауылдың ішінде су жүйесі жүргізілмеу себебі. Бұл біздің Еңбек деген ауылда болды. Соны біз биылғы жылы соның ауыл әкімі 70%-дай ауылдың ішіндегі арықтарды тазартты, шаруашылық басшысының көмегімен келетін каналды тазартты. Келесі жыл бұл Еңбек ауылында да толық шешімін табады деп айта аламыз. Қазір тағы да бізбен байланысқа шыққан екен телекөрермеміз, тыңдайық. Ташкенттің тұрғыны, бізде кенттің орталығында бірнеше көшелерге жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Дегенмен басқа көшелерге осындай жөндеу жұмыстары жүргізілмеген сөз жөнінде айтып берсеңіз. Рахмет. Кенттің көшесі туралы айтып кент жөнінде жалпы аудан бойынша ұзындығы 205 километр болатын 202 көше бар. Жалпы Жалағаш ауданы. Соның үштен бірінің жағдайы қанағаттанғысыз деп айтуға болады. Енді біз бірінші кезекте мына өзіміздің орталық Жалағаш кентін жөндеу жөнінде 10 көшеге жобалау сметалық құжаттар жасалған. Біз соған қосымша негізгі көшелерді. Өйткені кенттің келбетін ашып тұратын кіреберіс көшелердің жағдайы онша талапқа сай болмағандықтан аймақ басшысының қолдауымен бізге облыстық бюджеттен өткен жылы 3 көшенің жұмысын жасауға қаражат бөлді. Ол Бұқарбай Батыр көшесі, екіншісі Абай көшесі, үшіншісі Нысанбай Жырау көшесі. Жаңағы алғашқы айтылған 2 көше сол Жалағаш кентін жарып өтетін ең негізгі көше болып табылады. Осы 2 көшеге былтырғы жылы 50 миллион 100 миллионнан қаражат берілсе, осы жұмыстың осы биылғы жылға жалғастырамыз. Нысанбай Жырау көшесі де осы алдағы жылы 19 жылы аяқталады. Енді бар мәселенің бәрі қаражаттың тапшылығына байланысты. Біз қалған 7 көшенің де жобалау сметалық құжаттарын дайындап қойдық. Бұл республикалық бюджеттен қаржыландырылмайды. Сондықтан осы көшелерді біткеннен кейін сатылап сол әрі қарай барлық елді мекендерге де кірсек дейміз. Әрине ауылдық елді мекендерде мұндай мәселелер бар. Оны да жоспарлап отырмыз. Аудандық бюджеттің мүмкіндік келгенше сол 15-20 миллион теңге көлемінде ғана біз мысалы бір ауылдық көшеге жұмыс жасауымыз мүмкін, соны жоспарлап отырмыз. Ал жаңағы кенттегі басқа көшелер келесі жылдары шешімін таба бастайтын болады. Кенттегі көшелер туралы біраз ақпарат бердіңіз ғой, жалпы ауылішілік көшелердің жағдайы қазір оларға қаншалықты? Ауыл ішілік көшелер енді біз көшелердің бәрін асфальттау емес, бірінші тас төгу мәселесі ғой. Жаңбыр жауынды күндері балалар сабаққа қатынай алмайды. Сондай мәселелер, көтерілген мәселелер бар. Бұл бізде мынау Шаменов ауылында. Енді әр ауылдан бір 2-3 көше, 3-4 көшені жұмыс жасайтын жұмыстар бар. Қай ауылда болатын болса да. Соның ішінде бір-бір көшеден біз мынау Шаменов ауылына, содан кейін Бұқарбай Батыр ауылына біз осы мәселелерді жоспарлап отырмыз. Бір-бір көшені және мынау Ақсу ауылына жасап берсек деген. Бұл енді өзіміздің бюджеттің есебінен. Енді ал жалпы осы ауылдарда бір жаңағы өзінің бір ауылын көтеріп жүрген азаматтар мынау өздерінің есебінен бір ауылдың жағдайын түзеу мақсатында осындай бір көшелерде жаңағы тұрмысты абаттандыруға бір көңіл бөліп жатқан азаматтар бар ма? Бар. Енді бұл жерде біз ең үлкен шаруашылық есебінде халқының әлеуметтік мәдени тұрмыстық жағдайларына қарасып жүрген азамат ретінде шаруашылық басшысы Шағыртаев Иманзадаев азаматты айтуымыз болады. Таң елді мекеніндегі. Қазір сол елді мекенді абаттандырып, соған жүйелі түрде жұмыстар жүріп келе жатыр.
сонымен қатар өзінің мынау спорт кешенін салу, балабақша салу өз қаржысына, соларды реконструкция жасап, бұрынғы қираған ғимараттарды жаңадан қалыпқа келтіріп, үлкен қаражатын салып жүрген сол азаматты айтуға болады. Я елдің басқа да көптеген мәдени көпшілік шараларының бәріне жақсылай қолдау жасап отыр. Ерәлі шаруа қожалығы деген ар жағындағы шаруашылық бар. Сол шаруашылықтың басшысында әлі бейдеген азамат осындай көмектерін жақсы көрсетіп келе жатыр. Елді мекенге ауылдық әкімдік салып берді мысалы. Алма бағын егіп 10-15 адамды қазір жұмыссен қамтып отыр. Ауылда аялдама дейді ғой. Бір-екі аялдама салып беріп, бірнеше миллион қаражатын жұмсады. Тағы бір ерекше айтатын бір шаруашылық басшысы бізде мынау еңбек жер деп атаймыз. Сол еңбекте қазіргі уақытта күні ертең мына үлкен шаруашылықтың біріншіден жоғары өнім алған азаматтарға 3-4 көлікті сыйға тартып, осы жоспарлап отырмыз. Ауылдың көшелерін асфальттап, жарықтандырып, ескі ғимаратты тойхана етіп салып, қасынан дүкен ашып, осы күні ертең сол ауылда осы ғимараттардың ашылуы, әрі сол ауылда батыр аналар ансамблі бар, кезінде 30 жыл болған құрылғанына, соның 30 жылдығын атап өтуге спонсорлық демеушілік жасап отырған Искақов Шакизатхан деген азамат сол еңбекшердің бүкіл ауылдың бәрін топтастырып, ауылдың көшелерін жөндеп, халқын жағдайын жасап отырған мұндай азаматтар бар. Міне осыларды әрі қарай жалғасын табады деген ойдамыз. Осыдан көріп, азаматтар бұны жалғасын тапса, енді ертеңгі шараларымызда сонда нақты осы мәселеге бағытталған. Сондықтан ондай азаматтар жоқ емес. Қаритбек Әубәкірұлы, жалпы биыл қыстың қамы қалай жасалып отыр? Былтыр есіңізде болса осы тікелей эфирге өзіңізбен сұхбаттың алдында осы әлеуметтік желілерде, республикалық арналарда осы қатты отынның жетіспеушілігі жөнінде біраз жалағаштық тұрғындардың наразылығы біраз болды. Әңгіме болды. Сол тұрғыда да сіз өзіңіз оларға жауабын бердіңіз. Биыл жағдай қалай? Жалпы көмірдің бағасында да тұрақтылық сақталып отыр ма? Жеткілікті ме? Осыған бір тоқталып отырсыз? Сұрақ, сол былтыр мен қызметке барған күні сондай мәселе көтеріліп жатты. Республикалық телевизиялардан 31-ші канал деген сияқты телеканалдарды шақырып, шулап жатқан уақыттар болды. Біз сол уақытта енді жұмыс жасап, соны сол кезеңінде шештік. Ал биылғы жыл сондай мәселе орын алмасы үшін енді алдын ала жылдың басына жұмыс жасалды. Жалпы ауданның әлеуметтік нысандары 111 нысан бар. Соған 2.9 тонна, 3000 тоннадай көмір керек. Бұл мәселе толығымен шешімін тапты. Одан басқа енді халықтың қажеттілігі деген мәселе бар ғой көмірге. Халықтың наразылық болған мәселесі сол еді. Біз енді жылдың басынан бастап бірінші кәсіпкерді шақырып алып, алдын ала осы жұмыстарды жүргізуін бақылауда ұстадық. 20600 тонна қаражат не керек, көмір керек аудан тұрғындарына. Қазіргі уақытта 95% қамтылды. Бұл енді өзіміздің кәсіпкерлер оны темір жол қатынасымен алып келгені бар. Көпшілігі сосын мынау Шұбаркөл орнынан, кен орнынан барып, сол жақтан тасымалдап жатқандар бар. Қызылорда қаласынан тасымалдайды. Бағасы 17-18 мың Шұбаркөл көмірі, Қаражыра көмірі 15-16 мың теңге шамасына дейін барды. Бірақ мына Шұбаркөл көмірі кешегі бақылаудың талаптарының нәтижесінде олар Қызылорда қаласында 12 мыңға түссе, бізде сол 14-15 мыңға дейін соны тасымал құны 15 мыңға түсті. Бір сөзбен айтқанда Қаражыра, Шұбаркөл көмірдері қазір күн сайын 600-700 тонна, біз енді күнделікті астатығын алып тұрамыз, 600-700 тонна көмір жатыр. Көрші аудандардан алып жатқандары да бар. Бұл 100%, 95% деген сөз, толығымен қамтылды, бұл мәселе жоқ. Енді көптің көкейінде, осы қатты отын, жалпы қыстың қамы дегенде, көптің көкейінде бір сұрақ бар ғой енді. Жалпы біз көгілдір отынның игілігін қашан көреміз деген. Дұрыс, дұрыс. Жалғаш аудан үшін ең маңызды мәселе бұл. Өйткені 4 үлкен аудан орталықтары өткен жылдары газға қосылды. Енді қалған үш ауданның Жалағаш, Сырдария, Қармақшы аудандарындағы мәселе. Біз енді бұның жобаларында шамалы өзгеріс болып, қаражатты биылғы жылы облыстан 131 миллион теңге қаражат осы жобалау сметалық құжаттарын жасауға бөлінді облыстық бюджеттен жыл басында. Біз соны қазір соңғы кездері толығымен аяқтадық. 3 миллиардтай теңгенің жұмысы бар. Бұл мына Тереңөзек кентінен бері қарай тартылады. Осыған 3 миллиардтың көлемінде бекілген жобалау сметалық құжаттары жасалып, бүгінгі таңда сараптамадан өтуде. Енді осыны барып, республикалық бюджетке апарып енгізу мәселесі тұр. Келесі жылы қалайда бұл мәселе басталады. Оны толық сеніммен айтуға болады. Өйткені
енді мемлекеттің саясаты, аймақ басшының саясаты, газбен қамту мәселесі, сондықтан келесі жылы Жалағаш кентінде газ кіреді. Оған толық сенім бар. Үлкен жұмыстар жасалды әрине. Енді тұрғындарға сеніммен айта аламыз, дейсіз ғой. Келесі жылы газ, иә. 100% газ келеді демегенмен, кентке 100 кіретін газ кіргеннен кейін әркім өзінің қаражатына кіргізе бастайды ғой әрі қарай. Иә, сондықтан ол жұмыстар жалғасын табады. Бізде енді мынау бір ерекшелігі қыс маусымын өткізудегі ауданда 20 мектеп болатын болса, соның 19-ы дизельді отынмен жылтылады. Міне осы бізге қиындық туғызады, өйткені кезінде 3 жылдық бюджетте ол 100 теңгенің көлемінде салынған, қазіргі уақытта 180-200 теңгеге барды. Көпшілік бағаның айырмашылығы есебінен қиындықтар бар. Сондықтан да келесі жыл біз енді аудан орталығындағы мектептерді газға ауыстырсақ, елді мекендегілерді оның енді газ келем дегенше біраз уақыт бірқатарын көмірге ауыстырамыз ба деген жобаларымыз бар. Сонда қыс маусымынан шығарымыз деп ойлаймыз. Жалпы үстіміздегі жылы енді еліміз үшін маңызы зор. Осы бір басты ұлттық құндылықтарымыз айқын көрініс тапқан елбасының ұлы даланың жеті қыры атты бағдарламалық мақаласы жарияланды ғой. Жалпы осы рухани жаңғыру бағдарламасымен бір жалғасы ретінде десек те болады. Жалпы осы бағытта Жалағаш ауданында бір қандай жұмыстар, осы ұлт тұлғаларын ұлықтау мақсатында қандай алдағы уақытта жұмыстар жүргізілетін болады, осыған да тоқталып өтсеңіз. Жалпы биылғы жыл дәл осы мен сабақтас келіп отыр ғой, сіздерде де мерейлі бір той жылы болды ауданда. Осылайша осыған бір жауап бере отырып бүгінгі бағдарламаны аяқтасақ. Рухани жаңғырудың енді басты бағытының бірі сол әрбір ел қоғам оның азаматтары өзінің тарихын білу керек біріншіден. Тарихын білмеген елдің болашағы бұлыңғыр деген сөз бар ғой. Сондықтан да біз тарихта өткен, бүгінгі күнге жеткізген біздің аға ұрпақ өкілдерінің бәрін құрметтеу, дәріптеу, оқытау ол жас буынның қазіргі қоғамның міндеті. Сондай әлемге танымал болған, қазақты әлемге танымал еткен азаматтар осы сыр бойында өте көп болса, соның бірқатары Жалағаш өңірінде дүниеге келген. Ол мынау мемлекет және қоғам қайраткері, кезінде Қазақстан ғана емес, мынау Өзбекстан, Тәжікстан республикаларында қазіргі министр, сол кездері халық комиссары болып қызмет жасаған, Қазақстан республикасындағы білімнің, мәдениеттің өркендеуіне өлшеусіз үлес қосқан Темірбек Жүргенов. Ол кісінің биылғы жылы 120 жылдығы аталып өтті. Біз жыл бастан осы мәселелерді жоспарладық. Сол сияқты Қазақтан шыққан алғаш философ, аудармашы Ілияс Қабылов 115 жыл толды ол кісіге. Ол кісі де мына Қазақстан Компартиясы орталық комитетінің үгіт-насихат бөлімі меңгерушісі қызметінде болған. Міне осындай азаматтар елдің дамуы үшін, Қазақстанның қалыптасуы үшін өлшеусіз еңбек ете жүріп, бір өкініштісі жазықсыз жаланың құрбаны болып 1938 жылы атылып кеткендер. Осы екі кісінің 120 жылдық, 115 жылдық тойын сол сияқты мынау Жалағашты Қазақстанның Қостанай дейтін болса, Қызылорданың Қостанай деген де сөз болған екен, өйткені күрішті ең көп егетін аудан осындағы өткен ағаларымыздың бірі Ұзақ Есіпанов ағамыздың 90 жылдық мерекесін біз атап өттік. Үлкен көлемде республиканың түкпір-түкпірінен азаматтар келді. Социалистік еңбек ері, ақын жанды кісі, арнайы кітаптары шығарылды. Осы кісілердің құрметіне біз мындай тәжірибелік конференция өткіздік. Ақындар айтысы, республикалық ақындар айтысы өтті. Қазақ күресінен республикалық турнир өтті. Міне осындай эстрада жұлдыздарының концерті өтті. Үлкен-үлкен шараларды өткіздік. Бұл енді халықтың рухын көтеретін бір үлкен бір шара болды деп айта аламыз. Бұл жұмыстар әрі қарай да жалғасын табады. Әрі қарай біз сол кісілерге арнап қарағым көтерілісі деген кезінде осы мынау Сырдария, Жалағаш, Қармақшы аудандарының төңірегінде мына қызылдардың кезеңінде небір саясаттар болған ғой. Сол асыра сілтеу деген кезіндегі сондай әрекеттерге қарсы шыққан қазақтардың көтерілісі болған қарағым көтерілісі. Онда сол бір Жалағаш ауданының өзінен бір 300-400 адамдар сол атылып кеткен, 10 жылға, 20 жылға айдалып кеткен сол кісілерге ескерткіш орнату жөнінде ардагерлердің өтініші болған болатын. Сол кісілерге біз ескерткіш орнатып, аллея жасадық. Сол аллеяда жаңағы кісілердің бюстін қойдық. Темірбек Жүргеновтің, Ұзақ Есіпановтың, әрі қарай сол аллеяны әрі қарай жалғастырмақпыз.
бізде еңбеккерлері бар, сонда елге белгілі тұлғалар бар. Сонымен қатар, Чернобыль, Семей, Невада, сол сияқты Ауғанстанда болған азаматтарында өтініші бойынша біз соларға бір тағзым жасайтын бір граниттен үлкен ескерткіш жасадық. Бұл жұмыстар енді біздің тарихымызды білумен қатар келешек ұрпақтарға үлкен тәрбие болатын, тағылым алатын мәселе ғой деп ойлаймын. Бұл жұмыстар әрі қарай жалғасын табатын болады. Қаратбек Әубәкірұлы, мәртебелі уақытыңызды бөліп, ел алдында есеп бергеніңізге рахмет. Жоспарлар орындалсын. Табыс тілейміз сіздерге. Сіздерге рахмет. Қадірменді көрермен, келесі сейсенбіде тікелей эфирде жүздескенше аман саулықта болайық.